Сәлем, достар! Қалайсыңдар, достар? Бізде Жігер мен Әміранда мультфильм көріп жатыр. Мен оларды гипноздағым келіп тұр, достар. Осылай мынандай зат тауып алып, гипноздайтын. Соны соларға істеп көреміз, достар. Короче, бірінші оларға осылай істеймін. Дың, сосын дың деймін, олар қатып қалады. Сосын мен не айтсам да, соның бәрін істейтін болады, достар. Короче, қызық болайын деп жатыр, көріңдер. Сосын мен сонда дың деп гипноздан шығарып аламын. Кеттік, достар, менімен бірге гипноз жасаймыз. Достар, мында Жігер мен Әмір мультфильм көріп жатыр. А, Әмір, Жігер, маған қараңдаршы. Мына, мынау, мына семечка айналып тұрған мына неге, шарикқа қараңдар. Қарап тұрыңдар, қараңдар. Тың! Достар, мына екеуі қатып қалды ау. Гипноз. Енді менімен бірге жүріңдер. Әрине. Әрине. Ё-моё, достар, қызық. Тексеріп көреміз ба, достар? Сендер отырып тұрып көріңдерші. Отыр. Тұр. Отыр. Тұр. Отыр. Тұр. Достар, мыналар мен гипнозда. Тоқтаңдар. Достар, мына екеуі әлі гипнозда. Мен бұларға қазір отжимание жасатамын. Білгенімді істейін деп жатырмын ғой, достар, короче. Давай, отжимание жасаңдар. Бір, екі, үш, төрт, бес. Тұрыңдар. Тұрыңдар енді. Енді екеуің билеңдер. Достар, қалай билейді екен, ал көріңдер. Түкш, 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 түкш. Мәссаған, Жігер кәдімгі дискотекада жүргендей билеп жатыр ғой, достар. Давай, Әмір, биле, сен де гипноздасың ғой. Ух ты, мәссаған. Енді тоқта. Тоқтаңдар. Енді өлең айтыңдар ал. Машина. Тоқтаңдар. Достар, мен енді Жігерге тапсырма беремін. Жігер, бар, үй тапсырмаңды орында. Әрине. Әрине. Достар, мына гипноз деген рахат екен ғой. Достар, Жігерге жаңа тапсырма бердік қой, үй тапсырмасын орында деп. Бұл гипнозда жүріп, сол жазуын жазып жатыр. Жігер і деген әріп өтіп жатыр екен, достар. Жайрақ өзі таң қалатын болды үй тапсырмасын орындап тастағанын көріп. Ой, қызық қояйын деп тұр, достар. Гипноздан шыққасын ойлайтын шығар, мен үй тапсырмамды қашан орындап тастағам деп. Достар, қызық болады қазір алда. Достар, Жігер жазуын жазып бітті, тапсырмасын. Қараңдар, ол і деген әріпті жазып тастады. Болдыңдар ма? Иә, әрине. Әрине. Әрине дейді, достар. Онда мен бұларды не істесем екен? Енді, Жігер, сумкаңа бүкіл оқу құралдарыңды жинап сал. Мә, достар, гипнозда жүрген күшті екен ғой. Жігер деген күшті тыңдап жатыр ғой, андай үндемей жүріп бәрін істеп жатыр ғой. Енді маған екеуің чипсы әкеліп беріңдер. Иә. Достар, мына гипноз деген күшті екен ғой. Қазір бізге чипсы әкеліп беру керек. Көреміз, әкеліп бере ме екен, қалай болады екен. Достар, мә, мына екеуі чипсы алып келді маған. Прикинь, мә, достар, гипноз деген күшті екен ғой. Маған осылай жүріп екеуі чипсы алып келді. Енді екеуің ары қаратай тұрыңдар, мен чипсы жегенше екеуің. Мына күшті екен, достар. Бұл чипсиді Мансұрдың өзі жеп жатыр ғой. Енді екеуің бір біріңді құшақтаңдар. Енді көтеріңдер бір біріңді. Уа! Енді болды, тоқтатыңдар. Енді жерге аунаңдар. Жат. Мә, біз Әбіл, Мансұр екеуміз ағаларына білгенімізді істетіп жатырмық, ә, Мансұр? Е, су әкеліп беріңдер. Су әкеліп жатыр, достар, бізге. Мә, анау артында келе жатыр. Рахмет. Мә, су ішіп алдық, шөлдеп қалдық. Әкел маған. Ана ойыншықтарды алып шашыңдар екеуің. Енді жина. Достар, біз Әмірбансұр екеуміз чипсы жеп отырмыз. Бұларға білгенімізді істетіп жатыр. Күшті екен мына гипноз деген, достар. Достар, не қылайын? Гипноздан шығарайын ба или тағы бірдеңе істетіп алсам ба екен, иә? Болды. Апарып орнына қой. Болды. Мә, достар, гипнозда тұрғанда бар ғой, бұлар бәрін айтып қояды ғой. Ей, Жігер, қызың бар ма? Қызың аты кім? Аты кім? Қызың бар ма? Аты кім? Екі қызың бар ма, не? Мама, достар. Әмір, сенде төрт қызың бар ма? Йо, достар. Қой, достар, уже түн болды, бұларды гипноздан шығара салайын. Тұрыңдар, е. Гипноздан шығарам. Бұл қатты бұрылып қалсаңдар, шықпай қаласыңдар. Тіке тұрыңдар. Тың! Мә, гипноздан шықтыңдар ма? Сендер білесіңдер ма, мен сендерге отжимания істеттім, отырып тұрғыздым, сабақ жазғыздым, су әкел, чипсы әкел дедім, білмейсің ба, не? Жігерді көтерттім ғой ше мен саған. Сен сенбесең, жазуыңды қарасай. Сумкаңды жинаттым саған. Есебіңді бәрін орындап тастадым, Жігер, сен гипнозда жүріп. Жігер, достар сенбей жатыр, не, шынымен мен сабағымды орындап тастадым ба деп. Орындап тастапсың ба, Жігер? А. Қалай бұл? Сені гипноздап тастадым бүйтіп бүйтіп, сосын тік тігіп, сен қатып қалдың сосын. Қотығы. Солай. Енді, достар, біз екінші кезекте кімді гипноздайық? Біздің үйге келген қонақтарды или Әсетті комментарийға жазып кетіңдер, достар. Сосын біздің каналымызға тіркеліңіздер.